Өңір тұрғына Николай Шипеткин мүмкіндігі шектеулі жандардың бірі қазіргі уақытта Петропавл қаласындағы әлеуметтік бейімдеу орталығын уақытша паналап отыр. 2021 жылы қаңтар айында қарияның жамбас буынына ота жасалуы тиіс. Одан соң мүгедектің барар жер жоқ. Бұл мәселені қария облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың жеке қабылдауында айтып берді. Өңір басшысы облыстағы карантин шараларын ескере отырып, өңір тұрғындарының жеке сұрақтары бойынша онлайн қабылдау өткізді. Қашықтан өткен кездесуде тұрғындар үй жер мәселесін көтерді. Тақырыпты әріптесім тарқатсын. Карантин режиміне қарамастан солтүстік қазақстандықтар жеке мәселелері бойынша әкімге жүгіне алды. Әрине онлайн форматта. Көтерілген мәселелердің бірі жерге қатысты. Қала тұрғыны Анна Дубровская осыдан 7 жыл бұрын Қызылжар ауданы Тепличное елді мекенінде жер сатып алып, баспанасының құрылысын бастаған. Алайда құжаттарды тексере бастағанда бұл жерде еуразиялық компанияның орналасқаны анықталды. Жер учаскесі GPS-те көрсетілмеген. Оның орнында еуразиялық компания тұр. Бұл қателік тек құжаттарда ғана бар. Жер учаскесін әрі қарай қолдану не болмаса сату үшін құжаттарды дұрыстап беруді сұраймын. Ал шын мәнінде еуразиялық компания менің жер учаскемнен бірнеше метр алшақта тұр. Яғни біз көрші болып келеміз. Мен бұл жерді алу үшін үйімді саттым. Қазір баспанасыз қалып отырмын. Кто совершил ошибку? Скажите мне. Ошибку? Если так разобраться, первоначально вот это лицензиаты. Вы мне отвечаете, какие-то лицензианты. В конце концов, лицензии кто дает? Государство, наверное, в лице. Нет, если через вас все эти операции идут, ну так тогда вы, получается, не доработали. Құмар Ақсақалов бұл мәселені Қызылжар ауданының әкіміне жеке жүктеп дереу түрде шешуді тапсырды. Келесі екінші топтағы мүгедек Николай Шипеткин әкімге өз базынасын айта келген. Қарияның айтуынша 2021 жылдың қаңтар айында жамбасына ота жасалуы тиіс. Қазіргі уақытта Петропавл қалалық әлеуметтік бейімдеу орталығында ем алып жатыр. Отадан соң қарияның баратын жері жоқ. Бұған дейін Мағжан Жұмабаев ауданында, содан соң 10 айға жуық Смирнов елді мекеніндегі мүгедектерге арналған интернатта тұрыпты. Әлеуметтік бейімдеу орталығында уақытша тұратын мерзімді екі рет ұзартты. Отадан соң баратын жерім жоқ. Денсаулығымды біраз қалпына келтірген соң жұмыс істеп, баспанама төлейтінде ақша тауып өзімнің күнімді өзім көруге дайынмын. Мені дұрыс түсініңіздер. Отадан соң мен тұрып жүре де алмаймын ғой. Смирнов елді мекеніндегі мүгедектерге арналған интернатқа қайта орналастыруға болар еді. Алайда жасалынатын отадан соң Николай Шипеткин екінші топтан үшінші топтағы мүгедекке ауысады. Ал бұл интернатқа орналастыру ережесіне сай келмейді. Петропавл қаласының әкімі Болат Жұмабековтың айтуынша, баспанаға кезекте бірінші және екінші топтағы мүгедектер ғана тұра алады. Қарияны жылыту маусымы аяқталғанша дейін әлеуметтік бейімдеу орталығында қалдыра аламыз деп уәде етті. Николай Анатольевич, мәселеңізді түсіндім. Алдағы ота жақсы өтеді деп сенемін. Тезірек сауығып кетіңіз. Содан соң біз сізге жұмысқа орналасуға көмектесеміз. Мағжан Жұмабаев ауданында ауыл шаруашылығы жақсы дамып жатыр ғой. Бізге ауданда кәсіби мамандар қажет. Мамлютка ауданы Становой ауылының тұрғыны Светлана Гарифовна көпбалалы ана ретінде баспанаға кезекте 8-ші болған. Бұл кезек бір жылда тек бір адамға ғана жылжып, енді 7-ші болып тұр. Облыс әкімінен Мамлют ауданда көппәтерлі үйлер салынады ма деп сұрады. Жоспарға сай Мамлютка ауданында көпбалалы аналар мен дәрігерлерге арналған тұрғын үйдің құрылысы келесі жылы басталмақ. Ал қала тұрғыны Василий Шуньконың кәсібі карантинге байланысты құрдымға кетіп барады. Василий таза ауада спортпен шұғылданады. Керісінше адам ағзасына пайдалы екен айтып, демалыс күндері және мереке күндері Петропавлдағы жалғыз шаңғы тебу экстрим паркінің жұмыс жандандыруды сұрады. Өскемен, Алматы, Көкшетау қалаларында шаңғы тебу кешендері толығымен жұмыс істеп жатыр. Ойлап қарасақ, шаңғы тебу белсенді спорт түрінің бірі. Бізге дене қызуы көтерілген адам келмейді, әрі таза ауадамыз. Барлық санитарлық шараларды ұстануға дайынбыз, тек рұқсат берсеңіздер болды. Созвонимся мы сейчас, значит, с коллегами из других регионов. Василий, сіздің ойыңызбен толықтай келісемін. Адамдар бос уақыттарын пайдалы өткізулер тиіс. Облыста 14 желтоқсаннан сағат 12:00-ден бастап карантин режимі біршама жеңілдетіледі. Дүкендер мен сауда-саттық орталықтарының жұмыс істеу мерзімі ұзартылды. Сондықтан сіздің кәсібіңіздің жұмыс істеу тәртібіне оң әсер береді деген ойдамын. Сіз атап өткен қалалардағы әріптестермен хабарласып, санитарлық нормаларды қалай сақтап жатқандығын анықтаймыз. Сізге жауабын беретін боламыз. Өңір басшысы арыз-шағымдарды және ұсыныстарды жеке бақылау алып, басқарма басшылары мен аудан әкімдеріне жан-жақты зерделеуді тапсырды. Жанбота Естайқызы, Юрий Ысқақов, жаңалықтар қызметі.